12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Біздің бүгінгі бағдарламамыздың қонағы белгілі жазушы, журналист, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Несіп Жүнісбайұлы ағамыз. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Несіп аға, енді жалпы мына журналистикада болсын, спорт саласында болсын, аузын толтырып айтылатын бір адам болса, өзіңіз деп есептейміз. Жалпы спорт деген кезде елдің намысы сынға түскеннен кейін спорт деген сөз бен намыс деген сөз бір синоним сияқты қатар айтылады. Осы жерде бір ұлттық намыстың үлесі қаншалықты? Енді негізгі бағаны өзің бердің ғой. Спорт пен намыс деген сөздің екеуінің іргесін ажыратуға болмайды деп. Шын мәнінде солай. Кезінде мен бір қазақтың балаларынан футбол клубын ұйымдастырып, атын намыс деп қойған едім. Сол кезде жүрегім сезген екен ғой, спорт пен намыстың екеуінің арасын ажыратуға болмайтын іргесін. Енді бүгінгі спорттың көлеміндегі ұлттық үлестің қаншалықты екеніне жауап беру өте қиын. Ол енді мемлекетіміздің көлемінде тұратын адамдардың сан сапасына байланысты. Бір қуаныштысы, алғашқы біз егемендік еркіндік алған жылдары біздің командамыздың құрамында қазақтың балаларының, қазақтың қыздарының үлес салмағы өте төмен болып, жеңімпаздарымыз да аз болып жатса, бүгінгі таңда Құдайға шүкір бұрынға қарағанда шын мәнінде құлашымыз бұрынғыдан ұзарды, кеңейді. Ауыз толтырып айтатын жеңімпаздарымыз да бар. Ол енді әсіресе мына әлем чемпионаттары мен олимпиадалық ойындардың қорытындысы бойынша сөйлеп жатырмын. Ал енді кезінде Әбілда Тәжібаев атамыздың өзі қайратым деп, мен жүрмін, қайрат қылмай сен жүрсің дейтін қайрат командасының сапында, бұл біздің футболдың көрсеткіші болатын қайрат деген. Сол кезде оның құрамында бүгінгі дейін ауыз толтырып ұшақ адамды айтатын біз олды. Тимур Сегізбаев ағамыз, Құралбек Ордабаев және Сейілді Байшақ. Үшеуі ғана сол оңдыртып қайраттың сапында аттарын алтын әріппен жазып ойнаған жігіттер. Сонда сол бір 60-шы жылдан кешегі 80-ші жылдың аяғына дейін ұшақ адам болды деп айтсақ, бүгін Құдайға шүкір команданың қайраттың құрамында 7-8 қазақтың баласы шығып еркін ойнайтын болды. Бұл деген, әрине ол қазақтың санының көбейіп бара жатқандығынан емес біздің жерімізде. Спортқа деген спортты намыс деп алып, ұлттық намыс деп алып, соны жүрегінде ұстап тәрбиешілерінің арқасында қазақ балалары мен қыздарының спортқа бұрынға қарағанда тобымен келіп жатқандығының белгісі. Сондықтан да бүгінгі таңдағы ұлттық намыс, ұлттық спорт саласындағы біздің үлесіміз жоғары деп кішкене қуанып отырым мен. Енді аға, футбол туралы әңгімемізді бастадық. Өзіңіздің арагідік әр жерден сұхбаттарыңызды естіп жүреміз. Сонда сіздің негізгі бір ішкі қарсылығыңыздың бірі біздің Қазақстан футболының Еуропа қауымдастығына кіргені. Сіз енді Азияда қалуымыз керек деп табан түрде кәдімгі пікіріңізді айтып жүрсіз. Енді Азияда азуымызды біліп жүргеніміз дұрыс па еді, әлде Еуропаның есігіне еніп алғанымыз дұрыс па еді? Әртүрлі пікірлер бар. Мүмкін Евро лигасына кіріп алаңдарымызды жаңартып алу деген сияқты, оның өзінің артықшылығын айтады бір мамандар. Өзіңіздің осыған мына біздің көрермендеріміз үшін қанша футболдың жанкүйерлері бар? Түсіндім, Мұхтаржан. Менің пікірім тұрақты бұл жерде. Бұл жерде менде ешқандай өзгеріс болған жоқ. Неге десеңіз, мен кәсіпқой маманмын. Спортта, оның ішінде футболда. Біріншіден, мен дипломым бар спорт қызметкерімін. Кезінде журналистикадан кейін мен Қазақтың дене тәрбие институтын бітіріп алғанмын. Спорт шебері деген атағым бар, Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушы деген атағым бар.
жоғарғы санаттағы ұлттық дәрежедегі төреші деген атағым бар. Бұл саланың мен мүлдем зерттеген адаммын. Кәсіби маманмын. Оның үстіне жаңа айтып қалдым, кішкентай футбол клубын құрғанмын. Одан кейін футболға қызығып, 5-1 әлем чемпионатына барып қызықтап келдім. Тек қана қызықтап емес, әрқайсынан шамам келгенше кітап жазып, сол кітабымда қазақ балаларын үлкен футболға шақырып, соларға үндеу жасадым. Енді неге елден ерекше Несіп Жүнісбайұлы Қазақстанның Европалық футбол одағына кіруіне қарсы деңіз? Біріншіден, біз Азия мемлекетінің, Азиядағы мемлекетпіз. Үшеден ұласқанымыз. Жоқ, енді Азиядағы мемлекет емеспіз бізді біз. Басқа ойындарымыз Азия ойындарымыз. Біздің барлық дүниеміз Азияда. Бүкіл денеміз Азияда тұр. Ұлттық олимпиадалық комитетіміз Азияда тұр. Футболымызды апарамыз да Европаға бекітеміз. Неге? Біріншіден, мен таласатындар айтады, біздің жеріміздің 14% пайызы Европада жатыр ғой дейді. Жаңа 14%-тің Европада жатса, 86%-тің Азияда жатқан жоқ па? Қайсы салмақты оның? Бұл бір. Екіншіден, сен, Мұхтаржан, футболды қызықтайтын адам ретінде, жаңа диванға жатып алып, кішкене жастау болсаң, елмен бірге ана клубтарға барып, шекілдеуікті шағып, көріп отырып, рахаттанып, айқайлап отырып көресің. Ол адамдар үшін біздің футболымыздың Европада болған жақсы. Неге дейсіз? Біріншіден біздің командамызбен ойнаған кезде ол Мессиді көреді, Роналдуды көреді, тағы басқа атақтылардың бәрін көреді. Біздің мына Астанадағы стадионға, Алматыдағы стадионға солар келіп жатыр. Бұл бір рахат енді. Көруге рахат. Ал бірақ кез келген өнердің негізгі түпкі мақсаты секілді, футболдың да түпкі мақсаты бар. Біздің Қазақстанның ұлттық футбол федерациясының негізгі мақсаты біздің ұлттық командамызды әлем чемпионатының топтық кезеңіне жеткізу. Ол не? 32 команда ойнайтын болса, соның қатарына қосу. Негізгі мақсаты сол. Балаларды тәрбиелеу, командаларды жасақтау, елде футбол ойнату ол өз алдына. Бірақ түпкі мақсаты Қазақстанның ұлттық құрама командасын әлем чемпионатының топтық кезеңіне жеткізу, яғни жолды малғызу. Осы мақсаттан келгенде, біз мүлдем жарығы жоқ үңгірге кірдік. Біз Европадан әлем чемпионатының іріктеу кезеңіне шығу үшін, мен бұрын 100 жыл дейтінмін, қазір одан да көп уақыт керек бізге. Ал енді мен кәсіпқой адам ретінде, осы мемлекеттің осы ұлттың бір намысты азаматы ретінде оған ішімге өтті. Қарсымын. Ал егер біз Азия мемлекетінің конфедерациясында болатын болсақ, ол жерден біз құрғанда бір таяу 30-35 жылдың көлемінде әлем чемпионатының іріктеу кезеңіне шығуымыз мүмкін. Кезінде Мексикадағы 86 жылы өткен ғасырдың өткен чемпионат кезінде мен Марадонамен кездестім. Сұхбат алдым, суретке түсірдім, кітап жаздым ол туралы. Ал енді бүгінгі дейін мен әлемдегі ең ұлы футболшы Марадона деп ойлаймын. Басқалар не ойласа ойлай берсін. Менің өзімнің бағам басқа не нәрсеге болса да. Ал сол Марадона деген аспаннан аяқ салбырап түскен бала емес, кәдімгі кедейшілікте, қиындықта, аштықта өскен Аргентинаның бір баласы. Яғни футболды ойнау үшін міндетті түрде сен Европада немесе Американың адамы болуың керек жоқ. Намысты ашқаныңыз бар, мына бір атаның балаларынан басқа руханиятта жалпы қазақылықты түпті кеңес үкіметінің жылдары қазақ мектебін Алматыда алғашқылар ашуға мұрындық болғаныңыз біреу білсе біреу білмейді. Аға өзіңіз аузыңызда естейікші. Енді қазақ мектебін аштым деп мен себеп жариялап айта алмаймын, бірақ кезінде Шона Смаханұлы деген ағамыздың соңына еріп жүріп, оғысының небір ұлтқа жасаған кереметті еңбегін көрдік. Ұстаздарымызда біздің ұлт сүйетін адамдар болды. Әсіресе мен Сейдахмет Бердіғұлов деген ағаның мектебінен өттім. Неге десең, мысалы қара, ол кезде бүгінгідей қазақтың чемпиондары жоқ.
Өйткені кеңес одағының құрамындамыз. Небір керемет асып кеткен адамдар болмаса, кеңес одағының құрамына кіре алмайды. Мысалы, Әбіл Сейіт ағаларымыз, Әбсалан ағаларымыз, солардың бәрі кірмей қалды ғой. Иә. Одан жеңілген адамдардың көбісі әлем чемпионы, олимпиада чемпионы болып алды. Олардың осалдығы емес, жүйенің қиындығы. Әрине, жүйенің қиындығынан. Сол кезде деймін де, Сейдахмет Бердіқұлов ағамыз, мен спорт газет, спорт бөлімінің меңгерушісі болып отырамын. Кейбір күндер шақырып алады таңертең. Сосын шақырып алады да, несіп, анау Бейсенбаев, Жуанбаев дегендер неге газетке шықпады бүгін? Ой, мен айтамын, ойбай аға, ол анау Қазақ сырдың чемпионатында 32-ші орын алды ғой. Иә. Маған десе 44-ші орын алсын. Ол сырдың чемпионатына қатысып, сондай орындарға ілініп, аты газеттерге шығып тұрған қазақтың баласы болатын болса, ол біздің Ленинград газетінде шығу керек. Соны оқыған ана жақтағы ауылдың балалары, біреуі болмаса біреуі намыстанады. Мен 32 емес, мен 22-ні аламын деп. Біреу ананы көріп, біздің қазақтың балалары да мынандай спорт түрінен қатысуға болады екен-ау деп айтады. Бірінен бір озам деп, иә. Иә. Біреудің атын атау арқылы, бір қазақ баласының атын атап айту арқылы, 10 баласының, 10 баланың кеудесінде сол өнерге деген, сол спортқа деген от шығады екен. Ұлттың намысы нешінші орында тұрса да, бірінші орында тұрған. Әрине. Ана 32-ші орында тұрған қазақтың баласын біздің Ленинград жас газетінде шығу керек еді. Сырдың чемпионатында барды осындай деп. Солардың бәрі әсер еткен болу керек. Мен спорт газетіне 91-ші жылы 23-ші қаңтарда бас редактор болып келдім. Бірінші тамыз күні қазақ жастарына үндеу жарияладым. Намыс деген клуб құрамыз деп. Ұлттық мектептің ашылуына келгенде өзімнің тұңғышым мектепке баратын болды 84-ші жылдары. Ақсайдан 83-ші жылы үй алдым тұңғыш рет. 9 жыл жүріп, жаңағы Ленинград жаста қызмет етіп жүріп, 3 баламды сүйреп, Алматының тұрмаған тұсы жоқ, 5 бұрышында да тұрдым. Сол 83-ші жылы аяғында үй алдым, 84-те балам мектепке баратын болды бірінші класқа. Қарасам, қазақ мектебі жоқ айналамда бере қояды. Содан жаңағы Шон ағамыздың еңбегі бар, айтып едім, алға, былай істейсің, былай істейсің деді. Сонымен шапқылап кеттім. Жанымда әрине жаңғыз емеспін. Қасым деген азамат болды, Шоқаған деген жігіттер болды. Солардың бәрін ұйымдастырып, бастарын құрап, жиналыс өткізіп, не істеуіміз керек? Сол Ақсайдағы 1000 пәтерді аралап шықтық. Бір күнде емес әрине. 1000 пәтерді аралап шыққанда, 1000 пәтердің адамдарын біреуі жақтырды, біреуі жақтырмады, біреуі боқтады, біреуі ит қосып қуды, біреуі кіргізбеді үйге, біреуі күлді, біреуі мазақтады. Барлығына шыдадық, сонда 22 бала ғана тауып алдық. Бірінші класқа баратын қазақша 1000 отбасыдан. Сол 22 баланың басын құрап, берейік десек енді қазақ мектебі жоқ. Содан Қонаев ақсақалдың атына хат жазып, ол қаттардың бәрі менің архивімде сақтаулы. Жауап келді. 4-5 қатқа жауап келді. Олардың мен көшірмесін кейіннен тұтас мектеп, қазақ мектебі болып шыққан 123-ші мектепке оның көшірмесін түгел солардың архивтеріне жасап бердім музейіне. Ал негізгі оригиналдары менің өзімнің архивімде жатыр. Иә. 22 баланы беріп, 1 жыл қазақша оқыттық. Сонда біздің 22 балаға тұтас 42-ші мектептің балалары мен ұстаздары күн көрсетпеді қазақша айтқанда. Түрткілеп. Жарайды, оның бәрі өткен шақ қой. Содан кейіннен 2-ші класты келесі жылға таптық. Одан кейін тағы бір класты таптық. 1-ші класқа сөйтіп, арасын үзбей жүріп, ақыры 123-ші қазақ мектебін ашып, соған таза қазақ мектебінде оқуда қалған балаларымыздың бәрі. Өз баламызда, көршінің балалары да кейіннен көбейді, Құдайға шүкір. Ол мектепке сыймай кейіннен 144-ші мектеп па, Құдай-ау, 4-ші Ақсайдан ашылды. Сөйтіп, қазір бір қауыммен қазақтың балалары сол біз ашқан мектептен оқып шықты. Соңғы уақытта енді біздің еліміздің экономикалық басқа да жетістіктерінен басқа, осы негізімізге оралуға үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Баяғыда бір ағамыз айтып еді, ауыз бірлік деген сөз ауыздың маңайында
патриоттық деген сөз плакаттардың қасында солармен бірге көтеріліп, солармен бірге құлайды. Шын мәніндегі осы отанға деген патриоттық сезім тілден жүрекке өтіп, жүректен әрекетке ұласу үшін қазір қандай әрекеттер, қандай жұмыстар жүргізуіміз керек? Өзіңізден бір екі ауыз күнде кездесіп жатқан жоқпыз, жастарға бір екі ауыз ақыл-кеңес сұрасақ. Жаңағы өзіңнің сұрағыңа байланысты айтатыным, дәл осы кезеңде, осы рухани кезең, рухани жаңғыру тақырыбы шын мәнінде ұзақ бір сақталып, апаларымыздың қарынға сақтайтын майы секілді сақталып барып, ашылды мекен, сол кезеңе келіп, ненің ауыз ашылды мекен деп ойлаймын бір жағынан. Болмаса бұл рухани жаңғыру қазаққа ол алғашқы пайда болған күнінен бастап керек қой енді. Иә, иә, иә. Арасын үзбей, ол күн сайын керек нәрсе. Ол тіл, ол өнер, ол дін, ол өзіңнің ұлтыңның болашағына бірігіп қарау деген секілді. Ол көп нәрсе. Әр салада бұл бірге келді де, осы ұлттық идея болып жетілген түсі осы шығар мүмкін. Солай ма, солай екен. Сондықтан да бұл осыны мен алғашқы естігенде, алғашқы оқығанда жүрегім дір ете қалған адамдардың бірімін. Оны енді үйімнің төбесіне шығып айқайлар едім. Баяғы ауылдағы кішкене ғана үйім болса, мына этажды үйлердің үстіне шыға алмайсың. Шын мәнінде жүрегім дір ете қалды. Өйткені бұл көптен күткен, ішімізде қайнап жүрген. Сіздің бұған дейін істеген жұмыстарыңыздың бір мемлекеттік үлкен бір деңгейдегі. Міне, шынында бір шіркін-ай менің мына ойларымды, мына идеяларымды, мына жобаларымды осыған қосып ары қарай жіберер ме еді. Мен әкемнің жанында жатып өстім. Сонда күн сайын кешке жақын, е Алла, тыныштық бере көр Құдай, е Құдай, тыныштық бере көр Алла деп жатады. Бұл сөзінен өмір бір жаңылған емес өлгенше. Мен бес уақыт намазы, анау мынауын ол кісілер енді еш уақытта құрбан еткен жоқ. Тыныштықты басты орынға, е? Тыныштықты қойып отыр. Ол адамның өзінің тыныштығы, ауылдың тыныштығы, ауданның, облыстың, елдің тыныштығы. Жер бетінің тыныштығы. Жер бетінің тыныштығы ар жағында. Тыныштық болатын болса, барлығының болатын біліп отыр үлкендер. Міне, ненің үлкен, ең үлкен, ұранның ең үлкені. Енді сол жағынан келгенде біздің елдің президенті де тыныштық тілеп елге сауын айтатындығы. Ол үлкен қасиетті. Бабаларымызбен үндесетін үлкен үлкен қасиетті ұғым. Біз соны тек қана түсіне білуіміз керек. Ал енді елімізде жасалып жатқан көп саясаттың ар жағында елдегі тыныштықты сол күйінде сақтау деген ниет тұр. Мақсат. Оны да түсінуіміз керек. Енді кемшілігіміз көп. Ол кемшіліксіз болмайтын да шығар дүние. Әлемді аузына қаратып жатқан Американың, Францияның, ағылшынның өзі күн сайын сүрініп жатқан жоқ па? Иә, иә. Олардың да жағдайын көріп жатырмыз. Жүздеген жылда тарихы бар мемлекеттің. Әрине, 200 жылдық тарихы бар, 300 жылдық тарихы бар. Оған қарағанда біз жүре түзелетін мемлекетпіз деп ойлаймын. Тек қана соған еліміздің әрбір тұрғыны, әсіресе біздің ұлттың мықты дейтін азаматтары үлес қосу керек. Соны ұран қып ұстау керек. Аға, біздің студиямызға келіп, арнайы уақытыңызды бөлгеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алла тағала денсаулық берсін, қажыңыз қайрат берсін, қаламыңыз тоқтамасын. Осы халыққа, осы қай саладан болса да сізден үлкен сүбелі дүниелер күтеміз. Аман болыңыз, тек қана шығармашылық табыс тілейміз аға. Бүгінгі бағдарламамыз біздің осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.